Францияда дағдарыстан зардап шеккен тұрғындар ереуіл өткізіп, жолдарды жауып тастады. Биліктің жүргізіп отырған саясатына қарсы наразылық акциясына кәсіпкерлер, саудагерлер, цирк қызметкерлері мен такси жүргізушілері қатысты. Ереуілшілер Париждегі экономика министрлігінің алдына жиналды. Такси жүргізушілері осы ведомство басшысымен кездесуді талап еткен. Олар эпидемиядан ең қатты зардап шеккендердің бірі. Өйткені салаға мемлекет тарапынан қолдау көрсетуі қарастырылмаған. Жиналған жұрт үкімет қиын қыстау кезеңде қаржылай қолдап қана қоймай, Uber секілді халықаралық онлайн сервиспен бәсекені қорғау тиіс дейді. Негізі Париж билігі коронавирусқа байланысты көліктердің жүруіне рұқсат етілген көшелер санын қысқартқан. Бұл да жүргізушілердің ашуына тиді. Францияның кейбір елдермен шекарасы әлі ашылған жоқ. Ереуілге шыққандар турист саны азайып, көлікке сұраныс төмендегенін айтады. Билік таламызға құлақ аспаса ертең тіпті арғы күні ереуілге шығамыз. Үкімет 100 миллиард еуро бөлді. Оның 30 миллиарды экологияны қолдауға бағытталған. Қыруар қаржы мәселен киттерді құтқаруға жұмсалады. Бұл дұрыс емес демеймін. Бірақ қазір ең басты мәселе бұл коронавирус. Сондықтан ақша індеттен ең қатты зардап шеккен экономика секторларына бөлінуі тиіс. Қазір жеке кәсіпкерлердің барлығы өлместің күнін кешіп жүр. Жақында қайтадан оқшаулану тәртібі енгізілуі мүмкін. Сонда қалай күн көреміз?